Бір аптадан кейін ең төменгі жалақы 60 мың теңге болатын Қазақстанды тағы да қымбатшылық жайлауы мүмкін. Коронавирус тиылмай, қымбатшылық та тоқтамайды деген бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Серік Жұманғарин қазірдің өзінде жөнсіз тауарды қымбаттатқан ондаған компанияның ісін сот қарап жатқанын айтты. Ал сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов, егер әрбір жұмыс беруші еңбек өнімділігін арттырып, қызметкерлердің айлығын көбейтпесе, қарапайым халықтың тұрмысы қиындайды деп отыр. Жыл бойы жайлаған қымбатшылықты шенеуніктердің көбі Қазақстанның нарықтық экономикасы дамымағандықтан деп түсіндіреді. Ал жазда Өзбекстан асып арзан бағаға картоп пен сәбіз іздеп кеткен сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов еңбек өнімділігін арттырмасақ қымбатшылық қыса береді деді. Ең төменгі жалақы 60 мың теңгеге өскендіктен сәйкесінше тауарлар қымбаттай түседі. Жалақы көбейгеннен тауардың да бағасы көтерілді. Тауардың бағасы көтерілгенде жалақыны көтеруге жұмыс жасалады. Бірақ негізгі жалақыны көтеру үшін біз производительность труда дейді ғой, соны көтеруіміз керек. Елдегі тауарлардың жөн-жосықсыз қымбаттап кетпеуін қадағалайтын агенттіктің басшысы Серік Жұманғарин күн сайын негізсіз баға көтерген жүздеген компанияға ескерту жібереміз. Бірнеше компанияның ісі сотта жатыр, бірнешеуіне миллиондаған айыппұл төлеттік деді. Алайда Жұманғарин қымбатшылықты қолдан жасайтын ашкөз кәсіпкерлерді тия алмай отырғанын жасырмады. Теміржол тасымалдау қымбаттады, бензиннің бағасы қымбаттады, электр қуаттың бағасы қымбаттады, шикізаттардың бағасы қымбаттады. Дайын отқа бас өйтіп, қосымша пайда көргісі келеді көбісі. Осылайша Жұманғарин импорт тауарларған емес, отандық өнімдердің де бағасы аспандап кеткенін айтты. Ішіп жеммен тұрмыстық заттарды, киім-кешек пен құрылыс материалдарын шетелден сатып алып отырған қазақстандықтарға әзірге коронавирус тезірек жойылсын деп тілеуден басқа амал жоқ. Өйткені Жұманғарин әлемде коронавирус тыйылмай, бағаның өсуі де тоқтамайды деді. Алайда кейбір сенаторлар ауылдық жердегі тұрғындар 60 мың теңгеге күн көре алады деп отыр. 60 мың теңге, мен ойлаймын, ол жеткілікті шығар деп ауылдағы тұрады. Ал еліміздің бас экологы Серікқали Брекешевтің сұхбат беруге мүлдем уақыты жоқ секілді. Камераны көрген министр сырт киімін киместен далаға тұра қашты. Айбар Төлжанұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.